Орал өңірінде қар суынан келер қауіптің беті қайтты. Осылай деп төтенше жағдайлар қызметі айтты. Бүгінде облыс аумағындағы қар еріп таусылған. Дегенмен басын Ресейден алатын трансшекаралық өзендердің деңгейі күн санап көтеріліп келеді. Қазір 4 мұз жарғыштар бригадасы облыстағы Қасталов, Зеленов, Тасқала аудандары мен Орал қаласының маңында білекті түріп, белді буып жұмыс істеп жатыр. Көктемгі қызыл судың қазіргі ахуалын Ерденбек Жылқайдарұлынан білейік. Құрманғазы Мұхамбетов ескі әуежай шағын ауданында тұрады. Былтыр көше жөнделіп асфальт төселген еді. Сол кезде су өткелдерін ескермеген жобалаушылардың жауапсыздығынан қазір қар суы жол таппай көшеде көлкіп тұр деп кейіді ол. Су толып кеткен, төрт бөлменің төртеуінде қарап шықтық. Мынандай кірмейді бұрын. Мына жол салған мына жерге, жолдың кесірінен болған сияқты. Осы көктемде Оралда 18, Бөрлі ауданында 6 үйге су кірді. Бірақ тұрғын жайлардың құлап қирауы тіркелген жоқ. Құбылмалы күн райынан судың бір еріп бір қатуы да тасқынның алғашқы арынын басты. Соның өзінде Оралда су беруде іркілістер болды. Бүгін кезекті апат. Әбілқайыр хан даңғылы бойындағы кәріз коллекторы артық қысымды көтере алмай опырылып құлаған. Бетон разрушается. 30 жылға есептелген темірбетон тұрбалар ғой. Биыл 43 жыл болды. Әбден тозған, ауыстыру қажет. Енді қазір қазуды бастаймыз. Мына жердегі үйлердің тұрғындарына 2 күн сусыз отыруға тура келеді. Поздно отключение. Қазір облыстағы қар түгелері таусылды. Дегенмен Жайық, Қарөзен, Сарөзен, Шаған, Деркөл секілді трансшекаралық өзендердің әлі де арнасына сыймай, асау қылық танытуы әбден мүмкін. Өйткені жоғарыдағы қалың қардың көбесі енді сөгіліп жатыр. Сол себепті бүгінде өзен бұрылыстарында мұз жару жұмыстары жүруде. Бұл жауапты іске 4 бірдей бригада жұмылған. Гидрометтің берген мәліметі бойынша жалпы облыс аумағында қар толықтай еріді. Бүгінгі таңда жолды қиратқан басқа су қоймаларының су шайы ондай жағдай фактілері болған жоқ. Барлық жағдай жалпы жедел штабтың бақылауында. Төтеншеліктердің мәлімдеуінше дәл осы күндері Орынбор облысында орналасқан Ирекла су қоймасынан Жайыққа мол су жіберілуде. Секундына 120 текше метр жылдамдықпен аққан су ағындап келіп қалғанда өзен деңгейінің күрт көтерілері даусыз. Ал Жайық пен Шағанның қатар тасуы қашанда қиындықтар туғызады. Мамандардың ендігі қауіптеніп отырғаны осы. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қайырбек Сариев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.